Бүгін Алматыда ұлттық банк өкілдері журналистерге валюталық реттеу және валюталық бақылау туралы заңға енгізілетін өзгерістер мен жаңа нормалар түсіндірді. Құжатты қабылдау капиталдың трансшекаралық қозғалысының статистикалық мониторингін жақсартуға мүмкіндік береді. Валюталық реттеу режимдерінің негізгі рәсімдерін оңтайландыруға жол ашады. Сонымен қатар кәсіпкерлік қызметте және халықтың операцияларында, сол сияқты макроэкономикалық деңгейде іске асырылатын қолма-қол ақшасы және қолма-қол конверсиялық операциялардың тәуекелдерін азайтуды көздейді. Бір сөзбен айтсақ, валюталық реттеу және валюталық бақылау саласындағы туындайтын құқықтық қатынастарды реттейтін болады. Мы увидели несколько сделок. Біз елден капиталды шығару ықтималдылығы жоғары бірнеше келісім шартты байқадық. Ол қандай келісім шарт дейсіз ғой? Мысалға, резидентке қарыз беріледі, бірақ ол қаражат Қазақстанға ешқашан келмейді. Ол ақшаны ешкім көрген емес. Соған қарамастан үлкен көлемде қарызды өтеу басталады. Осындай келісім шарттар күмәнді.